Ассаламу алейкум, қазақ елі, қайырлы кеш, қымбатты көрермендер, сіздермен бірге қоғам және құндылық бағдарламасы, жүргізуші мен Қайрат Қараби. Бүгін біздің бағдарламамызға қонаққа келіп отырған қонағымызбен таныстырып өтейін. Шағангүл Алдамжарқызы Жанаева, қаламыздағы іргелі оқу ордасы үлкен қара шаңырақ Мұхтар Омарханұлы Әуезов атындағы педагогикалық колледждің директоры. Ыбырай Алтынсарин атындағы төс бөлімінің иегері екенсіз, Шағангүл апай. Қазақстан Республикасы құрметті білім қызметкері деген үлкен атаңыз бар екен. Сонымен бірге мынау мерекелік медальдардың иесісіз. Қазақстан Республикасы педагогика ғылымдар академиясының корреспондент мүшесі деген атаңыз бар екен. Қош келдіңіз, Шағангүл апай, біздің хабарымызға. Енді мынау Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 30 жыл толу қарсаңында осындай үлкен-үлкен іс-шараларды, үлкен-үлкен қонақтарды шақырып отыратын үрдісіміз бар. Бүгін енді сәтін салып өзіңізбен сұхбат құрғалы отырмын. Енді бірінші сұрағымыз былай болсын, Шағангүл апай. Өзіңіз басқарып отырған қара шаңырақ педагогикалық колледждің тыныс тіршілігі туралы айтайық. Осы мекемеге қашан келдіңіз? Қазіргі уақыттағы жағдай қалай? Жағдай дегеннен гөрі жалпы таныс тіршілігін, осы өзіңіз басқарып отырған оқу орын туралы баяндасаңыз. Семейдің Мұхтар Омарханұлы Әуезов атындағы педагогикалық колледжі, бұл енді ежелден өзі ел арасында үлкен мәртебеге ие болған, өзіндік бір орны, мамандар даярлауда өзіндік орны бар оқу орны. Бұл оқу орны енді тарихына үңілер болсақ, мынау патшалық Ресей тұсындағы Батыс Сібір аймағында Омбы семинариясынан кейінгі екінші ашылған осы аймақтағы, Батыс Сібір аймағындағы екінші ашылған оқу орны. 1903 жылы іргетасы қаланған, бұл енді кезінде оқу орнының түлегі академик Әлкей Марғұланның берген түсінігіне қатысты айтсақ, осы бұл оқу орны дейді мұғалімдер, Семейдің мұғалімдер семинариясы. Мынау үлкен университеттерменен теңдес білім беретін оқу орны еді дейді. Расында да бұл енді патшалық Ресей тұсында мұғалімдер даярлайтын осы өңірдегі Батыс Сібір аймағындағы бірден бір білім мұғалімдер даярлайтын оқу орны, және бұл ол кездің түсінігімен алсақ, бұл сол тұстағы жоғарғы оқу орындары, университет, институттарды алмастырған оқу орны болған. Енді патшалық Ресей тұсында бұл мұғалімдер семинариясы деп аталып 1903 жылы ашылатын болса, кейінірек бұл оқу орны енді мынау қоғамдық формациялардың алмасуы дейміз ғой енді. Патша үкіметі құлағаннан кейін совет дәуірі орныққаннан тұста бұл педагогикалық техникум деп қайта атауы өзгереді. Кейінірек педучилище деп аталынады. Енді тәуелсіздік кезеңінде сол 1992 жылы педучилищенің атауы педагогикалық колледж деп алмасты. Жалпы қай уақытта болмасын өзінің беделін жоғалтпаған оқу орны ғой. Әрине, бұл енді расында да осы біздің өңірімізге ғана емес, жалпы Қазақстан тысқарынан шетелде де осы оқу орнын кезінде бітірген мұғалімдер жұмыс жасайды ғой. Жақсы еске алып, сондай бір тебіреніспен, өте құрметпен, зор құрметпен еске алып, өздерінің студенттік кезеңін, осындағы білім алу уақытын сондай бір зор құрметпен еске алып жатады бітіргендердің қай қайсысындағы. Енді жалпы мына қалыптасқан бір үрдіс оқу орнының бәлен байыншы жылы бітірген, мысалы үшін 30-дан 30 жыл бұрын, 40 жыл бұрын бітірген, 20-25 жыл бұрын бітірген, әр жерде, әр қиырда жұмыс жасап жүрген түлектер жиылып келіп, осындай бір еске алып оқу орнына келіп жатады. Жақсы үрдіс. Енді бірін айтып бірін кетіп жатырмыз. Бұл енді атаулардың өзгеруі.
1992 жылы тәуелсіздіктің алғаннан кейін оқу орны педагогикалық колледж деп аталды. Енді осы жылдарда енді мынау біздің оқу орнымызда тарихымызды түгендеген кезде директорлардың галереясы дегенді осы 2015 жылы оқу орнының 115 жылдығын атқар, ой, кешіріңіздер, 17 жылы оқу орнының 115 жылдығын атап өттік. Сол кезде осы оқу орын басқарған, басында басталған тұстан бастап, семинарияда ашылғаннан бері қарай, бертінгі уақытқа дейін кімдер басшылық жасады дегенді біз өте мұқият зерттедік. Әрине, патшалық ресей тұсында енді алғаш басталғанда дағы директордың суретін таппадық, бір 3 жылдай ғана директор болған екен. Одан кейінгі басшылық жасаған адамдарды біз таптық тарихи мұрағаттардан, суреттерін тауып, сондай тарихи құжаттармен бекіттік. Бұл галерея қазіргі таңда жұмыс жасап келе отыр. Енді бертінгі кезде жалпы мына кеңес дәуіріндегі ұзақ отырып жұмыс жасаған және нәтижелі жұмыс жасаған бұл Асылхан Тауылы Бекбаев. Осы оқу орнына ол кісі 1954 жылдар келеді. Одан кейін бұл оқу орны кезінде мынадай бір ұстаным болып үкіметте. Педагогикалық колледждер деген, педагогикалық училищелер қажет емес. Педагогикалық училищелер жабылуы керек. Бұның барлық тек қана жоғары оқу орындарында дайындалуы керек деген бір ұстаным болған екен, сонда қаулы шығып өзі мемлекеттің тарапынан. Сөйтіп бұл оқу орны жабылған ғой. Бұл оқу орны ғой, жалпы республикамызда педагогикалық училищелер жабылған. Сол қаулының кесірінен. Сондай бір науқан болған бір жерде. Иә. Содан барып жабылады. Бірақ енді өмір өзі дәлелдейді. Педагогикалық училищелердің қажеттілігін мамандар даярлауда, педагогикалық училищелердің мамандарының жоғарғы жауапкершілікпен даярланатындығын өмір өзі уақыт өзі дәлелдеп береді, қажеттігін дәлелдейді. Сол себепті педагогикалық училище республикада қайта ашылады. Бұл 63 жылдары. Сөйтіп бұл оқу орны қайтадан өзінің жұмысын бастайды. Асылхан Тауылы Бекбай директорлыққа бекітіледі. Содан бұл кісі бертінге дейін 87-88 жылға дейін бұл кісі қызмет етті осында. Әрине, ұзақ мерзім Асылхан Тауылы Бекбаевтың басшылық жасаған тұсында оқу орны өте жоғары деңгейде мен сол кездердегі сыр дейміз ғой енді. Сол Советтер одағының ауыспалы қызыл туын алған, марапатталып осындай жоғары марапаттарға ие болған. Үлкен жетістік қой сол кезде. Иә, үлкен жетістік ол әрине. Республикалық деңгейде де осындай үлкен марапаттарға ие болған, сондай бір шығармашыл ізденгіш тамаша ұжым құрып Асылхан аға. Дайындап атқан мамандары да сондай жоғары деңгейде жер-жерде еңбек еткен осындай бір мына оқу орнының бүкіл оқу тәрбие үрдісін жолға қойып кеткен тұлға. Бәрекелді. Шаған апай, осы жерден сөзіңізді бөлейін. Мынау бір ертеректе мына халық аузында Семейдің педучилищесі деген атау болған. Солай қабылдаған едік. Енді бүгінгі таңда мынаулардың ізі қалған өзіңіз басқарып отырған қара шаңырақ түбегейлі үлкен бір өзгеріске ұшырады дегенде бүкіл базасы, жатақхананың жөнделуі, оқу залы, оның жабдықталуы, оқу процесіндегі өзгерістер үлкен бір жаңашылықпен жабдықталған өзгеше бір мекемеге, үлкен оқу орнына айналды. Енді қанша оқытушы бар қазір Шаған апай, өзіңіз басқарып отырған оқу орнында? Жалпы балалар қандай мамандар даярлайсыздар? Осыған кейін тоқталыңыз. Қазіргі таңда енді оқу орны уақыттың талабы солай ғой. Уақыттың тезінен қалмауымыз керек. Бәсекелестік қазір. Қай жерде сапалы білім беріп, қай жерде сапалы маман даярланады?
ел әрине жастар соған келеді, ел баласы соған береді, со жерге береді. Сондықтан дағы біз сол ежелден қалыптасқан өзі осы бір оқыту тәрбие процесін әрине біз ары қарайды дамытып, заманауи талапқа үйлесімді жағдайда дамытуға тиістіміз. Қазіргі таңда оқу орны 10 мамандық оқытады, 18 біліктілік береді. Бұл енді кезінде халықтың түсінігінде, я училище тұсында оқу орны негізінен қыз балалар оқитын, соған лайықталған мамандықтарға беретін оқу орны есебінде танылды ғой енді. Мысалы үшін бізде енді ежелден классикалық үлгідегі біздің мамандықтарымыз бұл бастауыш мектептің мұғалімі және мектепке дейінгі тәрбие, яғни балабақша тәрбиешілерін дайындау болатын. Бұл әрине біздің енді түптеп келгенде өзі классикалық біздің өзіміздің төл мамандықтарымыз, бірақ енді кейіннен заманның талабына сай маман даярлау ауқымы кеңейді. Қазіргі таңда енді жаңа айтып отырмыз, 10 мамандық 18 біліктілік береміз деп. Енді қазір бізде ер балалардың да осы түрлі мамандықтарына, дене шынықтыру дейміз, дене шынықтыру пәнінің мұғалімі дейміз. Одан кейін дене тәрбиесінің осы мамандықтар бойынша жаттықтырушы дейміз. Қазақ тілі мен әдебиеті, орыс тілі мен әдебиеті, шет тілі дейміз, иә, шет тілінің бастауыш мектепте берілуі дейміз, музыка, көркемөнбек, осындай өте көптеген мамандықтарымыз бар. Әрине осы мамандықтарға өзім лайықтымын деп, осы мамандықтың несі болсам ба деп дайындап жүрген жастар болатын болса, иә, осы мамандықтарға келіп оқиды. Сол себепті бізде мамандықтардың ауқымының кеңеюіне байланысты ер балаларда қазір өте көп бізде. Бұрынғыдай жаңағы тек қана қыз балалар тәрбиеленетін жер деп айтуға келмейді қазіргі таңда. Дұрыс айтасыз. Жалпы мына маман даярлау дегенде негізгі алатын басшылыққа алатындарыңыз тәрбие жұмысы ғой. Фараби бабамыздың сөзі бар: адамға ең бірінші тәрбие берілу керек. Егер тәрбиеден бұрын, білімнен бұрын тәрбие дұрыс берілмесе, ол адамзаттың қашау деп. Яғни оқу процесінен бөлек қазіргі жаңашылдық үлгіде тәрбиеге басты назар аударасыздар. Шаған апай, өзіңіз айтып отырсыз, қыз балалар көп еді, қазір мына ұл балалардың да саны артты деп. Яғни сан артумен бірге бұл жерде сапаға да үлкен назар аударылады деп отырсыз. Жалпы біздің оқу орнымыз бұл Қазақстандағы осы мұғалімдер даярлайтын тұңғыш оқу орны. Дұрыс айтасыз. Жаңа айтып өттік қой енді сөздің басында. Батыс Сібір аймағындағы ашылған тұңғыш оқу орны. Енді бұл тұңғыш оқу орны болғандықтан осы аймақ, осы өңірдегі ұлтқа қызмет етемін деген көкірегі ояу жастардың бас қосылған жер. Оқуға, білімге ынталы көптеген жастар, сол кездегі қазаққа еңбек етсем деген жастардың барлығы дерлік осы жерге келіп бас қосқан, осы жерде білім алған, оқыған. Биахмет Сәрсенов мысалы үшін, кезіндегі Ахмет Байтұрсыновтың жан досы болған, сеніскен кәдімгі қатарлас жүрген адам, алаш партиясының белді мүшесі болған адам, алаштың белгілі тұлғасы болған, бірақ енді ол кісі өз ажалынан өлген, сонымен алаштықтардың қатарында аты көп атала бермейді. Кезінде Орынборда бұл кісінің атына жетім балалардың үйі берілген кәдімгідей, сондай ірі тұлға болған бұл кісі. Бәхмет Сәрсенов, Жанахмет Сәрсенов, Сәрсеновтер өзі. Мынау Тарбағатай өңірінің азаматтары. Осы кісі бастап мінекей. Кейін келе-келе бұлар қарай енді атай берсек, қазақтың маңдайына басқан бір туар тұлғалардың көпшілігі біздің оқу орнымызда білім алған. Қаныш Сәтбаев, Жүсіпбек Аймауытов, Мұхтар Әуезов, Әлкей Марғұлан, Шәкен Айманов, Шырақбек Қабылбаев. Сонымен қатар оқу орнында Әбікей Сәтбаев, оқу орнында сонымен қатар білім беріп, оқытушы қызмет атқарғандағы алаштың танымал тұлғалары. Дұрыс айтасыз. Бұның бәрі тарих енді. Біз осы басшылыққа келгеннен кейін осы тарихты жандандырып, оның үстінен уақыттың да талабы солай,
рухтану керек. Елдік сақтау үшін, ұлт болу үшін, қазақ елі болып бір тұтастықта өмір сүру үшін адам өзін ұстану керек алдыменен, өзінің тарихына құрмет болу керек. Одан кейін ғана барып ол өзге ұлтты танып, өзге ұлтқа құрмет қалыптасады. Өзін өз құрметі қалыптаспаса, ол өзге ұлтқа қалай құрмет қалыптасады. Сондықтан осындай ұстануменен біз өзіміздің тарихымызды тану мақсатында рухани жаңғыру бағдарламасын жолға өзімізге бағыт ала отырып көп істер тындырылды. Жаңағы ұлы тұлғалардың барлығының дерлік 34 бізде атаулы кабинет қазіргі таңда жұмыс жасайды. Осы 34 атаулы кабинет жаңағы ірі-ірі тұлғалардың бізде оқып білім алған, оқытушылық қызмет жасаған кезінде сөйтіп қуғын сүргінге ұшыраған, тағдыры ақыры осындай азапты жағдайда өткен, қазақ үшін жанын қиған ірі тұлғалардың барлығының біз атауын атарына тап тұрып, атаулы кабинет бергіздірдік. Бұл енді не? Бұл ұстаным. Дұрыс айтасыз. Оқу орнының тәрбие бағытында ұстанып отырған ұстанымы. Азаматтық ұстаным, елжандылық, қазақтық патриотизм дейміз, қазақстандық патриотизм дейміз. Осылайша біз өзіміздің болашақ мамандарымыз, мұғалімдеріміздің болашақ даярланып жатқан жас мамандардың бойына осылайша елжандылық, патриотизм деген ұғымдарды тәрбиені сіңдіреміз деп ойлаймын. Бұл атаулы кабинет, енді ол атаулы кабинеттің 4 жыл шамамен алғанда 11-ден негізгі орта білім, жалпы орта білім дейміз ғой енді. Осының негізінде кіріп атқан жастар, болашақ мамандар, білім алған 3 жыл, 10 жылдың шамасында, осы біздің колледждің қабырғасында, жаңа атаулы кабинеттерге оқу топтары бекітіледі ғой. Сол оқу топтары содан кейін діттеп, зерттеп, жағы қазақ үшін еңбек сіңірген айтулы тұлғаларды зерттейді. Сөйтіп өмір жолынан ол тұлғаның қазаққа сіңірген еңбегін зерттеу арқылы үлгі өнеге алады деп ойлаймын. Әрбір шәкіртіңіз сол есімі берілген аудиториядағы тұлғаны 4 жыл бойын оқу процесінде зерттейді. Зерттейді. Одан кейін түрлі конференцияларға қатысады. Ол адамдардың мынау сол атаулы кабинетке бекітілген оқу тобы сол өзі ғана біліп қоймайды отылғаны. Ары қарай өзінен ары қарай өзі оқып түйген білімін ары қарай ортаға қоғамға таратады, насихаттайды. Ол енді әртүрлі тәрбиелік шаралар арқылы жүзеге асады. Сонда оқу орнының негізгі өзі бір кішігірім бізде кіші ғылыми зерттеу орталығы дейміз бұны. Бұл енді көп оқу орындарында, көп білім беретін мекемелерде бұл енді көп кездесе қоймайды. Біздің өзіміз жаңа айтып отырмыз ғой, 118 жылдық тарихы бар оқу орны болғандықтан бұл енді біздің ерекшелігіміз болар деп ойлаймын. Тарихи мынау орта, тұлғатану орталығы, рухани жаңғыру орталығы осының барлық түйісіп келген кезде біз осындай бір өзімізге өзіміздің педагогикалық осы колледж ішілік бір жоба емес бір тәрбиенің бір үлгісін жасадық. Бұл енді осылай дамып, осылай келе жатыр. Бұның біз енді нәтижесін көрмей отырған жоқпыз. Мына облыстың Нұр Отан партиясының мына жастар қанаты бар ғой. Соның басында отырған Алмас Айтмұқаш, біздің оқу орнымыздың түлегі, қазіргі таңда облыста, мына Шәкәрім университетінің мына жастар ісі жөніндегі жастарменен қоғаммен атқаратын жұмыс атқаратын комитеттерінің бәрінің басында. Содан кейін мынау аудан, ауыл, аудан, облыс деңгейіндегі осындай бір идеологиямен байланысты жұмыстардың біразында біздің түлектеріміз отыр. Енді бұл енді нәтижесі деп есептеймін мен осы жұмыстардың. Жалпы қоғамда Шаған апай қазіргі бала тәрбиесі, жас бардың тәрбиесі деген кішкене өте солғын боп кетті ғой. Кешегі сіз бен біздің заманымыздағы елпілдеп тұрған бала жоқ, оқу кітап оқыған ұрпақ жоқ. Екінші бұл мұғалім. Енді басқа мамандық туралы айтпай ақ қояйық, енді ол мұғалім мамандығы дегеніңіз ол енді ол қоғамның
басты, барлық жауапкершілігін басында тұрған осы мамандық, осы тұлға. Мұғалім мамандығы. Бүкіл дүниенің барлығы осы Қазақстан мемлекетінің бүкіл барлық несін жауап беретін осы тұлға деп ойлаймын мен, осы мамандық. Өйткені экономикасының басында да мұғалімнің алдын көрген, әскерейдің басында да мұғалімнің алдын көрген, президентіңіз де мұғалімнің алдын көрген, яғни мұғалімнің бір ауыз сөзі, бір әрекеті ол баланың көкірегінде қалды. Мұғалім, қандай да мұғалім, ол балаға, баланың өміріне жетекші рөл атқарады ғой енді. Сондықтан дағы ұстаным, мұғалім тәрбиелеудегі колледждің ұстанымы. Баланың тағдыр талайына жауап береді. Yeah. Болашағына қалай адам болып қалыптасуына. Yeah. Міндетті түрде. Атана өмірге келеді, жарайды, гендік дейміз ғой, гендік дүние дейміз ғой, барлығын медициналық тұрғын дәлелденіп жатыр ғой, жақсы жарайды. Бірақ тұлғалану жағына міндетті түрде мұғалім ең басты рөл атқарады. Біздің ұстанымымыз мұғалім тәрбиелеудегі. Мұғалім жинақ болу керек, мұғалім білімді болу керек дейміз ғой. Мұғалім ең алдымен кіріп келген кезде өзі сіз де білмейсіз, мен де білмеймін отырған оқушыларымыз ғой. Бірден мұғалімнің бет жүзіне қараймыз. Иә, мұғалімнің даусына қараймыз, мұғалім бой бітіміне қараймыз, оның киім-кешегіне қараймыз, яғни мәдениетіне қараймыз. Осы мәдениет, сыртқы мәдениет арқылы ол ішкі мәдениет көрініп тұрады. Біз осыған көңіл бөлеміз. Бұл да біздің бір ұстанымымыз. Қазіргі жастарда мына шашты жайып жібереді. Шашты жайып жібереді, сонда бүкіл әлемде өз жалғыз жүрген сияқты. Шаш дегеніңіз ол қасиетті дүние. Шаш дегеніңіз ол енді жинақы болу керек. Адамдарға қолайсыздық тудырмау керек. Міне шаш ұзын қыздар, мен жаным ауырады. Ана тәрбиесі. Қазақ баласына қарындасымызға. Соны айтам. Ана тәрбиесі. Бізде ана мектебі. Ана мектебі әлсізденіп келе жатқан жағдай ма деп ойлаймын мен енді. Қоғамда көп, айта берсең көп жайттар бар ғой. Аналар қызға бекем болу керек. Сол аналарының үйретпеген баласы бізге келеді ғой енді. Солардың бәріне біз жұмыс жасаймыз. Шашын жинақ ұстау, артық тұрық мынадай әлгі неше түрлі макияж бояу, енді ол сахнада әртістер боянсын жақсы. Енді ол мектепте мұғалімнің сондай қызыл жасыл боянып жүру дегеніңіз болмайтын дүние. Осының барлығы мен кәдімгідей 3 жыл, 4 жыл жұмыс жасаймыз. Кемінде 1 жыл біз қабылдағаннан кейінгі мына жастарды қабылдаймыз ғой енді, талапкерлермен жұмыс жасап. Сол 1 жыл кемінде біздің уақытымыз осы жаңа баланың бой бітімі, ішкі мәдениетін қалыптастыру, қоғамға қарым-қатынас, осының барлығына ерекше көңіл бөлеміз. Дұрыс айтасыз, шағын апай. Педагогикалық колледж болғаннан кейін айтып отырмын. Дұрыс айтасыз, әрине. Осындай бір жан күйзеліс, осындай бір үлкен әңгіме жалғыз сіздің аузыңыздан ғана емес, жалпы ұрпақ тәрбиелеп отырған адам баласының бәрінің аузынан шықса, жаңағы баланың болашағына біз жауаптымыз. Енді өздеріңізде сондай бір қалыптасқан үлкен бір үрдіс бар. Мына педагогикалық колледждегі бала тәрбиелеу, ол оқыту процесінен бөлек өзіндік бір қалыптасқан бір дүние бар сіздерде. Жалпы тәрбиеге баса назар аудару деген сіздерден көрінеді. Педколледжде оқитын баланың қаншалықты тәрбие көрген бала, ұлы болсын, қызы болсын, өзін өзі ұстауы, жүріп тұрысы, адаммен сөйлесуі, осындай мәдениет сіздердің оқу орындарында қалыптасқан деген менде өзімде бір түсінік бар. Оны мен өзімде мақтанышпен айтамын, шаған апай. Жалпы енді сіз бенбіз енді мына кеңес үкіметінде оқыған, пионер болған, комсомол болған ұрпақпыз ғой. Дегенмен ол кездегі мұғалімнің беделі керемет болды, шаған апай, келісесіз ғой. Көшеде кетіп бара жатқан мұғалімге 6 жасар баладағы бала еңкейген ақсақал да мұғалім деп сәлемдесетін. Мұны сіз бенбіз білеміз. Қазіргі уақытта мына жалпы мұғалімнің беделіне бір нұқсан келіп жатқан жоқ па? Осының бәрін жаңа тәрбиеден шығады ғой, шаған апай. Мына 2019 жылы педагог мәртебесі деген бір заң қабылданды. Сонда бір көп жақсы дүниелерді енгізді. Мұғалімдердің жалақысын көтеру, жалпы жүктемесін азайту, мұғалімдер қоғамдық жұмыстарға артық тартпау деген сықылды үлкен-үлкен әңгімелер болды. Бұл енді жақсы жағынан шығар. Енді мына соңғыдағы мынау дертте епидахуал дегенде қосылып кетті, шағын апай. Бұл енді мынау оқу үрдісіне кішкене өзіндік ықпалы болды. Қазіргі біздің енді жас министріміз Асхат Қанатұлы Аймағамбетовтің
тікелей өзінің бастамасы менен педагог мәртебесі деген заң қабылданды. Қазіргі таңда ол енді мойындалған заң. Әрине, ұстаз мәртебесін көтеру, мұғалім мәртебесін қоғам қайтарып әкелу дегенде бұл заңның рөлі айрықша. Біз мұғалімдер қауымы өте сондай өте қуандық. Бұл енді зор мәртебе. Расында да мәртебе десе мәртебе. Мұғалімнің айлығының өсуі, мұғалімнің басқа да жүктемелерден азат болуы, мұғалімнің сонымен қатар ол мұғалімнің өзінің жеке тұлғалық кәсіби қалыптасуына дағы өте үлкен септігін тигізіп отыр. Мысалы үшін мұғалімдік мамандықтың жағдай жасап қана қойып отырған жоқ, содан кейін талабы да жоғары. Қазір төрт түрлі кәсіби деңгейде төрт түрлі енді айтамыз бұна. Педагог модератор дейміз, біліктілігіне байланысты. Педагог шебер дейміз, сондай педагог зерттеуші дейміз. Осындай кәсіби біліктілікке байланысты талаптары бар. Осы деңгейде, сол талаптардың деңгейінде біліктілігіңді қорғай алсаң, әрине 30%-дан, 40%-дан, 50%-дан үстемелемеді. Бұл да мұғалімнің ізденіс шеберлігінің, ізденісіне қойылатын талап қой. Мұғалім тоқтап, ізденістен ажыраса, ол енді мұғалім бола алмайды. Заманның талабы ғана емес, жалпы мұғалімдікке ежелден қойылып келе жатқан талап қой. Мұғалім үнемі ізденіп отыру керек қой. Одан кейінгі үлкен бір не, мұғалімдік мамандықтың мәртебесін көтеруді мен осы биылғы жылы тіпті көзім жетті. Биылғы жылы біз оқу орнына сол 1000-нан астам үміт білдірген, талап білдірген талапкерлердің 500-ін қабылдадық. Бұл әрине қуантты бізді. Сондықтан біздің министріміздің кез келген мұғалім мәртебесін, мұғалім мамандығының мәртебесін көтеруге қатысты жасап жатқан жұмысы біздің көңілімізден шығады, мұғалімдер қауымының көңілінен шығады. Мұғалімдік мамандыққа деген ел құрметі, халықтың құрметі артпаса кемген жоқ қазіргі таңда. Жақсы бір бұл. Лайым болсын, мұғалімнің мәртебесі жоғары болса екен, беделі өссе екен деген тілек қой біздікі. Сондықтан мына бүгінгі ұрпақтың болашағына жауап беретін адам жанының диқаншысы, тәрбиешісі мұғалім ең бірінші содан сұралады. Үйдегі тәрбие өз алдына, енді ата-анасының тәрбие бергені дегенмен алдында отырған балаға жауапты мұғалім. Шаған апай, енді бірақ бір осыған қарай мен бір айтар пікірім. Айтар енді қоғамға бүгінгі жүздесуіміз, сұхбатымыз үлкен аудиторияға шығады ғой. Мен бір ойлантатын жағдай мына ата-ана жауапкершілігі. Жалпы кәмелеттік жасқа толмаған мектеп оқушысы болсын, негізгі орта білімді бітіріп келген бізге келіп жатқан студенттер болсын, негізі бірінші ата-ана жауапты. Баланың тәрбиесіне ата-ана жауапты. Дегенмен дағы сол ата-ана мен байланыс жасай отырып, сол жасты тәрбиелеуді ары қарай мұғалім жетекші рөл атқаратын. Үш жақты. Жаңағы ата-ана, мектеп, бала тәрбиесі ойында. Сол екі жақты әсер тәрбиенің арқасында ғана біз тұлған алдырып шығара аламыз. Осыны ата-ана жауапкершілігін сезіну керек. Сол отбасында шіркін қандай тәрбие беріледі екен? Мәселе сонда ғой. Бұрын енді сізбен біздің кезімізде сүйегі менікі, еті сенікі, мына балам аманат деп мектепке кіргізіп кеткен уақыт жоқ. Біздің қоғамда қазір бір өкінішті жағдай, масылдық бір осындай ұғым қалыптасты ғой. Көп балалы отбасы болатын болса, оған үкімет толықтас 100% жағдай жасау керек. Көп балалы отбасы болатын болса, жаңа баласының оқыған жерінде олар да мойнын алу керек осының барлығын. Ой, болмау керек. Масылдық ұғым деген болмау керек. Бізде әркім өз үшін жауап береді. Әрине, үкімет тарапынан жағдай жасалынбай отырған жоқ. Көріп отырмыз. Басшы ретінде, жаңағы білім беретін мекеменің басшысы ретінде көріп отырмыз. Тегін тамақ, тегін киім, көп балалы отбасының балалары арнайы тізімделінеді, көлікті тегін жүру деген, тегін тамақ ішу деген, қосалықтағы қандай, міне,
жатханада тегін тұру деген сияқты. Осында көптеген жағдайлар жасалынып отыр. Әрине, соған қарап, мына масылдық деген бізде сондай бір қалыптасқан қазір. Қайт етсе үкіметтің алдында айқалып жатқан бір адамдар болмау керек олай. Үкімет жасамай отырған жасап отыр. Көзіміз көріп, қолымыз біз ұстап отырмыз оны. Әр адам өзінің өміріне өзі жауапты. Мейлімше жанталасу керек. Мейлімше жанталасу керек. Мінекей, өзінің өмірі, өзінің бала шағасы, өзінің отбасы. Сөйтіп өмір сүруге тырысу керек. Неге келген баласына өзі жауапты ғой? Міндетті түрде. Енді сол ата-ананың сондай масылдық ұғымын көріп, тәрбиесін көріп отырған бала, ертең одан екі есе мен үш есе асып түсетін болады. Сондықтан үйдің тәрбиесі, отбасының тәрбиесі. Мынау сіздерде Мұхтар Әуезов атындағы үлкен мұражай бар екен, бай кітапхана бар. Мына үздік студенттерге үздік Әуезовші деген бір марапат төсбелгілеріңіз бар екен. Енді жалпы мына мұғалімдер тарапынан қандай жетістіктеріңіз бар, мына шетелмен байланыстарыңыз бар Шаған апай? Біз білетін енді. Осыған кішкене қысқаша тоқталып біз енді жаңа айттық қой, өзі мынау кіші бір тәрбие. Оқушылардың жетістігі бір бөлек. Иә, кіші бір тәрбие өзімізге тән. Осы колледж, Мұхтар Әуезов атындағы педагогикалық колледжінің өзінің ішкі тәрбие бағдарламасы, ішкі тәрбие жүйесі бар өзінің. Осының бірі жаңа айтып жатырмыз, енді ол атаулы кабинеттер деп жатырмыз. Одан тысқары бізде үздік Әуезовші деген атақ бар. Бұл атақты бізде оқып жатқан, мен 1500-ға тарта студент дейтін болсақ, іші сыртын қосқанда, ішкі сыртқы оқуды қосқанда, сол 1500 студенттің ішінде бірінші курстан бастап, төртінші курсқа дейін үздік оқу менен, саналы, сапалы тәрбиесі менен, қоғамға да, өзін де танытуда, қоғамдық ортада осындай бір балалар болатын болса, жастар болатын болса студенттер, біз солардың кандидатурасын жинақтаймыз. Төртінші курста болады. Марапат төртінші курста беріледі. Ол төрт жылғы оқуының қорытындысы. Оқу тәрбиесінің көрсеткіші. Одан кейін ол жолдағы басты қойылатын бір талап, бұл Мұхтар Әуезовтің атындағы оқу орны болғандықтан, ол Мұхтар Әуезовтің өмірі мен шығармашылығын жақсы білу керек. Ол міндет болу керек. Өйткені қоғамда, ертеңгі күнде өз жұмыс жасаған ортада бірден бір негізгі насихатшы сол адам болу керек. Біз Мұхтар Әуезовті қазақтың бәрі таниды дейміз. Кеше ғана әлеуметтік желіде жүр. Абай жолын жазған кім десе, Абай деп айтады дейді. Мен әлеуметтік желіде мен өзім көзім көріп оқып, танысып жаған ұстадым. Яғни біздің қоғамда осындай да жағдай бар деген сөз. Сондықтан да Әуезов таныту бұл ғұмыр бойы жүретін қазақтың ғұмыр бойғы ажырағыс Абай, Мұхтар, Шәкәрім. Бұл өмір бақи қазақтың, әр қазақтың өз жанында, жадында сақталуға тиісті. Бойтұмарымыз ғой. Иә, рухани бойтұмарымыз. Иә. Енді Мұхтар Әуезовті тану керек. Сондықтан да Мұхтар Әуезовтің сол өмірі мен шығармашылығына арналған бізде Әуезов сын деген байқау бар. Осы Әуезов сын байқауында ол жеңімпаз болу керек. Талаптың басты бірі осы. Жаңа сапалы білімі, саналы тәрбиесімен қатар Әуезовтің сынынан өту керек ол. Осы үш сынақтан өтіп барып, ол үздік Әуезовші болады. Ал енді үздік Әуезовшіне атағын алған кезде, біз оны жай ғана жаңағы халық алдында беруін береміз ғой, енді ардақтап береміз. Сонымен қатар бізде құрмет тақтасы бар. Енді ол кеңес үкіметінен қалған деп бір адамдар мұрын шүйіруі мүмкін. Құрмет тақтасы деген кеңес үкіметінде жақсы жақтарын алуымыз керек. Неге алмасқа? Жақсы болатын болса ол. Сондықтан құрмет тақтасы деген бізде үлкен тақта бар. Онда бізде озат оқытушыларымыз тұрады. Сонымен қатар жағы үздік Әуезовшілеріміз тұрады. Үздік Әуезовшілеріміздің қатарына ол баланың жағы үздік Әуезовшінің суретін орнату деген жағы ол бір басқа. Кәдімгідей халықты жиып, суретін салып, кәдімгідей оны ерекше құрметін жасаймыз, ол бір бөлек құрмет. Осының барлығы, мен ойлаймын, болашақ ұстаздың өз оқу орнына құрметін еселеумен қатар, өзінің мамандығына деген жауапкершілікті еселейді деп ойлаймын. Бұның қатары енді соңғы 2 жыл болды. Біздің оқу орнымызда 25 жылдай жұмыс жасаған Асылхан Табылұлы Бекбаев деген адамды айттым ғой жаңа.
ол кісенді осы оқу орынның бүкіл өзі оқу тәрбие процесін жолға салған адам. Сол кісінің атында Төлеген Бекбаев деген ұлы бар, артында Майя Бекбаева, танымал біздің журналист. Сол кісі, Төлеген ағаның қызы, немересі Асылхан ағаның, осы кісілер бастама жасап, сол Бекбаевтар әулеті жылма-жыл бізге Бекбаев атындағы атаулы стипендияны тағайындап отыр оқу орнына. Мен екінші жыл біздің осындай таңдаулы студенттеріміз осы стипендияны алып келе жатыр. Мен осындай бір ішкі осындай тамаша бізде ішкі жаңа тәрбие деп отырмын ғой, тәрбиенің бір жүйесі бар. Одан кейін енді жаңа айтып отырсыз, шет елдермен байланыс деп жатырмыз ғой енді. Біз Алтай өңірімен өте тығыз байланыстамыз. Алтай өңірінде өте көптеген педагогикалық колледждер бар. Осы педагогикалық колледждермен байланысып, алмасып, тәжірибе алмасып отырамыз. Ол кісілер бірнеше рет келді біздің оқу орнымызда, үлкен шараларымызда қатысып, тәжірибе алмасып отырады. Біз де барып тәжірибе алмасып отырамыз. Студенттерімізбен барып қарым-қатынас жасап жүрген жағдайымыз бар. Үлкен бір байланыс орнаған дейсіз ғой. Орныққан. Жақсы екен. Шаған апай, көп-көп рахмет. Енді бір тарихқа сәл шегініш жасап дейміз бе, осы оқу орнын басқарғаныңызға міне бірнеше жылдың жүзі болды. Өзіңіз осында Семейдің пединститутын бітірдіңіз, қазақ филология факультеті, ұстазында ұстазы бар дейді, кішкене ұстаздарыңызды еске алыңыз. Жақсы, рахмет. Мен 86 жылы осы педагогикалық институтты бітірдім. Ол кезде енді Қайым аға бар, Қайым Мұхамедханов атақты. Қинай атаға бар, Қуандық Жүсіпов бар, Араб аға бар. Осындай Төкен Жұмажанова деген кісі болды, Жұмажанова Төкен Қонысбаевна. Осындай көп адамдардың алдынан біз білім алдық. Мен алдыменен жаңа айтып өткенімдей қайталап айтамын. Тұлғалану адамның ішкі жан дүниесі бүкіл, иә, қалай деп айтсақ енді тәрбиеленуі ғой енді. Тәрбиеленуі қоғамға қажет адам ретінде тәрбиеленуі, бұл әрине мұғалімнің еңбегі, отбасынан қатарлас. Мен осы ондай ұстаздарымның алдынан білім алғаныма Тәңірге мыңда бір алғыс айтамын. Қайым ағаның кезінде енді оқыс бізге дәріс берген уақытында мына ақтаңдақтар әдебиеті дейміз ғой, олардың ақталмаған кездері. Сонда қаймаға шетін шығарып, осы адамдардың, осы әдебиетшілердің, иә, әдебиетшілерді атап айтып отыратын. Біз енді ол кезде баламыз әрине. Біз балалықпен көп нәрсе өзі құнталынбай қалады екен ғой, қазір өкінеміз мысалы үшін. Сол кездерде сол әңгімелер шет жағасын айтып отыратын ол кісі. Қаймағаның алдын көрдік. Қуандық Мәшһүр Жүсіпов, атақты Мәшһүр Жүсіптің немересі. Ол кісінің лекцияларын тыңдадық талай, бір ғажап керемет адам еді. Қинай атаға тура осы тық-тық еткен сондай бір тықылдаған адам еді. Тіл білімінің үлкен маманы болды ғой. Үлкен маманы ғой, түрколог мықты маман ғой. Бұл кісі маман болғанда сол кісінің алдынан білім алдық. Сол кісінің маған әсіресе ол кісінің мына талабы кереметін айтын. Талап қоя білетін ол кісі. Қабағымен дағы, дауысымен дағы сондай талап қоятын адам еді. Мен ол кісінің алдынан енді курс жұмысымды қорғадым. Одан кейін ол курс жұмысымды дипломдық жұмысқа жалғастырдым. Сөйтіп мен ол кісінің тәрбиесін тіпті жақынырақ көрдім енді. Курс жұмысын жаздық, диплом жұмысын жаздық, талап ерекше еді. Ол кісінің бір қызық жағдайды айтайын, есіме түсіп отыр. Бір баламыз ғой енді, сол балалықпенен бір жауапсыздық танытып, сол күршімізін бастаған кездерде уақытыл бармай сүйтетіміз. Сонда сол кісінің қатты бір айтқаны бар, есімде қалыпты. Неге мен сіздерді күтіп отыруым керек? Мен мұғаліммін ғой, сіздер күтулеріңіз керек қой, деп айтқаны бар еді. Сол менің есімде қалыпты. Талабы сондай өте керемет еді ол кісінің. Сол бір ерекше тұлға еді ғой, шын айтқанда. Бір шама біз шамамен бір неше көп біз жастар не алдық, студенттер сол топтан біздің тобымыздан курс жұмысын алдық ағадан.
кейінірек, бірақ диплом жұмысына жалғастырған мен ғана болдым. Оқысының тәрбиесін көрдік. Арап ағам менің, мысал үшін, сілкіп тастап осы мінбеде сөйлеп тұратын оқысыдағы. Қазақ әдебиетінің енді осы өңірлі жалпы қазіргі қазақ әдебиетіндегі ірі ғалымдарымыздың бірі осы ағамыз ғой Арабаға. Содан Арабағаның да тәрбиесін көрдім, жақынырақ көріп тәрбиесін, мен кандидаттық диссертациямды қорғадым. Осы кісі сол кандидаттық диссертациямды қорған кезде мен жетекшім болды. Осы кісілердің тәрбиесін көрдік. Қарашал атанған мәдениеттің атасы Төгін ағамызға шәкірт болып жетістедіңіз. Төгін ағамның қарамағында жұмыс жасадым. Енді Төгін ағам ол қайталанбайтын тұлға ғой. Қайталанбайтын адам ғой. Абайды сүю деген. Абайды сүю дегеннің нағыз өнегесі сол кісі ғой. Қаймағаның шәкірті кезіндегі абайды сүю, шәкәрімге адалдық, Мұхтарға адалдық деген осы кісі мектеп тәрбие. Осы кісінің тәрбиесін көріп өстік. Нәубет ағам менің, енді осы бізге сабақ берген жоқ, бірақ кейіннен мен мына қызметке шақырды осы педагогикалық колледжге. 92-ші жылы осы тәуелсіздік алғаннан кейін директор болып тағайындалды ғой Нәубет аға. Саяси ғылымдардың докторы. Расында да мына кезіндегі парламентте депутат болған нағыз ұстаз оқыс еді. Өте бір зиялы адам. Нағыз ұлт жанашыры ғой, нағыз зиялы деп сол. Ақырын ғана сөйлеп, ақырын ғана айтып, сондай бір зиялы адам еді. Елдің бәрі өзінің Ахмет Байтұрсыновқа ұқсататын ағаны. Осы кісінің тәрбиесін көрдім. Осы кісі мені жұмысқа шақырды, қызметке алды, тәрбиеледі мені. Енді ол адам бірден қалыптаспайды ғой. Не нәрсеге де болсын, әрине жас кезде жақсы ортаға тап болу адамның. Жақсы адамдардың тәрбиесінде болуы адам үшін үлкен, адамның өмірі болашағы үшін бір өте бір ізгілікті қоғам, ізгілікті адамдардың ортасында болуы адамның қалыптасуына зор үлкен мектеп. Мен осы кісілердің тәрбиесін көрдім, осы кісілердің жетегінде болдым, сөйтіп мінекей ақырындап аяңдап келе жатырмыз. Енді қазақтық ұстаным дейміз ғой. Ұлтқа қызмет ету дейміз. Өзіңнің таңдаған мамандығыңа жаныңды беріп, жан берісіп жұмыс жасау деген осындай бір зор жауапкершілікті осылардың барлығы мен осы кісілердің бойынан үйрендім. Осы кісілерден алдым мен. Бәрекелді, осы 20-30 жылдың көлеміндегі студенттердің барлығы көн сағынышпен еске аламыз енді. Біз енді шынында да бақыттымыз сол кісілерден лекция тыңдап, сол кісілерден оқып қанымызды. Қазірде енді мына қара шаңырақ Семейдің Шәкәрім атындағы университетте де үлкен бір ғылыми ортада қалыптасқан қаншама жақсы оқытушылар бар. Сол кісілердің барлығы осы мына қайымның алдын көрген Шайхметтен оқыған, Арабағадан, Арекеңнен оққан, Бақыт Сарбалаев дегенде бір тілші болды ғой, керемет. Сарбалаев оқыдық, керемет адамдар болды. Бұл бір енді бір Семейдің жалпы мына пенисындағы үлкен бір жақсы заман болды ғой. Бір мұғалімдердің бір керемет бір алтын ғасыры дейміз бе, бір сол топтасқан бір сондай бір, іріктеліп бір, деген нақталған бір. Сол кезде оқыған студенттердің біреуі далада қалмайтын шығар, білесіз ғой. Барлығының алды министрлікте отыр, алды керемет ақын, алды керемет жазушы. Ең кішілеулілер сіздер міне үлкен бір оқу орнын басқарып отырсыздар. Бұл деген сол кісілердің бір батасы, сол кісілерден алған тиянақты білімнің арқасы енді шаған апай. Шаған апай, енді бір дәстүрлі сұрақты қояйын деп отырмын. Үйдегі кісі, отағасы Тыныштықбек ағамызды біз жақсы білеміз. Семей өңіріндегі шығыстағы үлкен ақын, мемлекеттік сыйлықтың иегері. Республикадағы, иә. Тыныштықбек Әбдікәкім ағамыздың жары. Көп сұраққа, ылғи сұрақ қойып жатады, сізге ақынның жары болу оңай ма деп. Енді мына орыстың бір некрасып деген шатыспасам бір ақынның сөзі бар еді ғой, Шаған апай, сіз де білуіңіз керек. Ақын болу міндет емес, азамат болу міндетің, парызың дейді. Сосында сіздің міндетіңіз енді ақынға жар болу, үйдегі жылылықты ұстау. Мен өзім солай қабылдап отырмын. Енді шын мәнінде Тыныштықбек ағамызға жар болу, ақынның зайыбы болу, отбасының берекесі, отбасының жылылығы сіздерде, өздеріңізде. Сенді Семей өңірі, жалпы шығыс, біз өте жақсы көреміз Тыныш ағамызды. Енді осындай үлкен үлгілі отбасындағы біраз әңгіме қозғайық.
Тыншағамыз туралы енді көп сұрамай ақ қояйын. Сіз бір сұхбатыңызда былай депсіз, қарөлеңге келінмін деп бір әңгіме айтып қапсыз. Енді осы әңгіме осылай өріп кетейік. Енді ол ақын, ақынның енді ол қабылдауы, қорытуы, өзгеше әлем ғой ол. Мысалы үшін кез келген мынау жағадағы өсіп тұрған балғын шөпті кез келген қазақ көруі мүмкін. Бірақ сол балғын шөпті ақынның көруі өзгеше, ақынның қабылдауы өзгеше. Сондықтан ішкі жан дүниесінің өзгешелігін айтқым келеді. Енді ол бірақ даңғаза бір екі сөздің басын қосқаннан кейін жаға ақынмын деп кететінде өзі бір даурықпа адамдар да болады енді. Дұрыс айтасыз. Тыныштықбектің ақындығы ол енді бір тәңір берген қасиет. Абай айтады ғой, ақындық бұл күннен мынау тәңірден жауған нұр деп. Сол енді ақындардың да ақыны бар. Енді Тыныштықбек қазақ әдебиетіне өзгеше болмысыменен келіп танылған ақын. Ақындар да әлгі әдетте айтады ғой, әлгі ана көкөз тартып, мына бауыр жетелеп, баяғы кітабын шығарып жатыр, айтып бүйтіп жатыр деген. Енді ондай да бар шығар, мен білмеймін. Бірақ жалпы мына әдебиет дегеніміз өзі бір керемет дүниеде. Ол бәрібір ол жасанды сондай бір жолменен ақын болып танылған, ақын болып танылғысы келгенмен дағы ол уақыт ысырады өзі бәрін. Уақыт ысырып тастайды. Қаншама осы уақытқа дейін көп кітаптар шығарып, том-томдап жағы кітапхананы жаулаған адамдар болды ғой. Бірақ солардың қайсысының аты қалып жатыр тарихта. Дұрыс айтасыз. Сондықтан жаңағы тәңірдің ерекше жағы, нұры ерекше қонған, сондай бір сөздің пірі қонған сөз егерлерінің өзі іріктелінеді. Енді Тыныштықбекке әрине ол республикада қазіргі әдебиет қараөлең қара сөздің басында отырған, өлең поэзияның басында отырған санаулы ақындар болса, солардың бірегейінің бірі осы Тыныштықбек. Дұрыс айтасыз. Мен доксының жары ретінде ғана емес, жалпы әдебиетші ретінде, оқырман ретінде осы пікірді айтқым келеді. Енді ақын ол столдың үстінде, жазу столының үстінде отырғанда ол пайғамбар, ол құдірет. Ал енді өмірде де ол, енді ол өмірде адам ғой. Ақындардың мына бір ерекшелігі бір бала, сондай бір пәк мінезі. Ол тағы да айтамын, ақын болса, өзінің тума шынайы сол жаратылса ақын болса, сондай бір пәктік, бір кіршіксіз бір адалдық, қорғансыздық бір. Адамның енді мен Тынышбектің қасында келе жатырмын ғой енді. Былай жаңа айтып жатырмын ғой енді. Жазған кезде мынау параққа өзінің мына ішкі жан дүниесін қондырып, мынау өлең қолына қалам қаруын алып өлең отырған кездерде ол кісі менен ешкім теңе салмайды. Мұны құдірет. Ал енді былай пендеуи тіршілікке келген кезде бір қорғансыздығы ол кісінің. Жаным ауырады кейде менің. Шаған апай бүгінгі әдебиет. Иә, сол менің айтайын деген мына шаруа енді. Ақын, шынайы ақын, ол енді қай жағынан алғанда да мынау кіршіксіз, пәк дүние. Кешегі Мұқағалиларды қазір енді оқып жатамыз ғой. Мұқағалиларға ақын ретінде құдірет деп Мұқағали танығысы келмеген кейбір адамдар, замандастар, қазір енді Мұқағалидың аты дүркіреп мынау қазақтың, әр қазақтың аузында Мұқағали жүргенде, мен Мұқағалиға өстіп едім, мен Мұқағалиді бүйткен едім деп осы Мұқағалидің маңайынан танығысы келіп отырады. Сол арқылы Мұқағалиді айту арқылы өзін танытқысы келіп отырады. Жалпы шынайы ақын ол қай уақытта да өзінің бағасын алады.
енді ақылың жары дейміз ғой, енді ол мен де Тыныштықбек те кәдімгі қазақпыз, өмір сүріп отырмыз, отбасымыз дегендей ұрпақ тәрбиелеп өсіріп отырған. Енді ол ақының жаны жары болу үшін аса сезімтал болу керек. Дұрыс айтасыз. Өте сезімтал болу керек. Өйткені жаңа айттық қой енді. Қабылдау өзгеше, құрту өзгеше, баға беру өзгеше. Тыныш ағамның қас қабағында дұрыс қарамасаңыз, шауып бермесеңіз мүмкін бір өлімді тумай қала ма? Олай да болу мүмкін ғой, сізге де байланысты болады. Әйел адам ретінде мысалы үшін Тынышбектің көк көйлекті қыз дегені бар, иә? Кешқұрым өмір елес, автовокзал, кешқұрым өмір елес деген. Міне осындағы көк көйлекті қыз. Енді осының өзі таным түсіргінде мен сол көк көйлек қыз болып танылдым ғой албаста. Сондықтан мен өз көк көйлек қыз ретіндегі өзімнің бүкіл мына кейпімді жоғалтқым келмейді. Дұрыс айтасыз, шаған апай. Кейіп жоғалтпау керек. Ақынның әйелі болуға, әйел болу үшін де өзімнің сол ақынмен қатарлас, немесе ақынмен пендеуи тіршілікте ақынның алдында болуым керек. Әрине. Пендеуи тіршілікте. Ақынның алдында болуын керек те, ал мынау рухани поэзия, өлең дүниесінде ақынменен қатарлас болмасаң да ілесетіндей жағдайың болу керек. Деңгейлес болу керек, баға бермесеңіз де бағалай білсеңіз. Ілесетіндей жағдайың болу керек. Сол кезде ғана сені ақын, сол кезде ғана сені жары ретінде таниды, құрметтейді. Мен осы қасиетті жоғалтып алмауға тырысамын әрине. Дұрыс айтасыз. Кеше көк көйлекті қыз ретінде. Сол ана кешегі ақшам хаттарын біз Тыныш ағамыздың өлеңдерін біз жаттап оқыған жастарымыз ғой, енді оның барлығын білеміз. Ең бастысы мына бәзбіреулер, кейбіреулер біз Тыныштықбек ақынды түсінбейміз деп жатады. Оның ар жағында сөздің төркіні мен мынау деп ойлаймын шағын апай. Жалпы бүгінгі әдебиет әлемінде қазақ поэзиясында орны бар ақын Тыныштықбек ағамыз. Бұл мен өзім мақтағаным емес, өзімнің болмысыммен солай қабылдаймын. Әрбір ақынның өзіндік жеке бір стилі болады. Кешегі мына қазақ поэзиясында Жарасқанның Әбдіраші деген болған. Иә. Ол кісінің түрі қандай еді, өлеңі қандай еді. Сол кездегі бір 60-70 жылдардағы ақындарда, жазушыларда бір сондай бір болашаққа нық кетіп баратырмыз деймін. Сондай өр, шаш қой үлгісі болсын, сөйлеуі болсын, сондай бір үрдіс болған. Әрбір ақында өзіндік бір енді табиғат бөлек болады, үрдісі бөлек болады. Тыныш ағамыз енді сондай ақын. Дегенмен жазу стилінде, ақындық деңгейінде бір қолтаңба бар ол кісіде. Мен өзім солай қабылдаймын. Енді оның өзіндік мектебі бар ғой, қалыптасқан қазір қазақ поэзиясында. Сондықтан ол ақынның жары дегенде мен мынаны айтар едім. Сол ақынның жары ретінде сол Тыныштықбектің әлемінен, әлеміне үнемі Тыныштықбектің әлемінде отырамын. Сол кісімен сол ілесіп, сол кісімен ілесіп келе жатырмын. Мына әлеуметтік желіде мысалы үшін ол кісі өлеңін жарияласа, мен сол өлеңді өзі таныс өлеңім маған бұрыннан оқитын, жаңаша оқимын. Өзімше жаңаша оқимын, жаңаша тағы да қортам. Одан кейін өзімше иллюстрация жасаймын ол кісіге. Бұл да ол кісінің шығармашылығына ілесе білуім деп ойлаймын. Шабыт береді ғой Тыныш аға. Сіз үндемей қойсаңыз, бөлісетін еш нәрсе болмаса, ана эмоция көңіл күй деген болады. Оның үстіне бұл кісінің мінезі бөлек қой. Бұл кісінің бір ішкі жан дүниесі, табиғаты бөлек. Сіз кішкене жаңағы бір поддержка дейміз бе, өлеңін бірге талдап, маман ретінде, педагог ретінде талдап отырсаңыз. Ортақ тақырып үндестік көп те бізде. Ол да ақын жары ретінде ақынның жанына, Тыныштықбектің жанына табылуыма бір септігі бар шығар деп ойлаймын өз басым. Ортақ тақырыбымыз, үндескен мына үндесу біздің ішкі жан дүниемізде үндестіктер көп. Осыны айтамын енді. Тіпті өркінде бір әдебиетке жақындық, өнерге жақындық, қара өлеңді білу, осыны сыйлау білімділік жатыр ғой. Аса сезінбесе енді ол қалай болар екен? Енді сұхбат алушылар сұрақ қоя береді, ақынның шабыты қай кезде келеді деп. Сондықтан Тыныш ағамыздың шабыты тоқтамасын. Біз енді тілектеспіз. Осы Семейдегі бір зиялы қауым десе, бір сыйлы отбасы десе, сіздер біз енді осыны бір ерекшелікпен, үлкен қуанышпен, үлкен сүйіспеншілікпен айтамыз шаған апай. Енді ең бірінші сізге үлкен рахмет айтамын. Бұл мына уақыт тауып келіп, қаншама оқуды, жұмыс орын кішкене тоқтата тұрып, біздің мына бағдарламаға келіп сұхбат бергеніңізге,
өзіңіздің мынау қара шаңырақ Әуезов атындағы колледждің тыныс-тіршілігімен таныстырып, сырын айтып, бір танымды тамаша ойлармен бөліскеніңізге сізге көп-көп рахмет. Үлкен табысқа жетіңіздер. Сіздің қара шаңырақ жоғары биіктен көріне берсін. Қазақстанның қай бұрышына барсаңыз да, Семейдің педколледжін бітіргендегі маман орын бар. Мен осыны сезем. Сондықтан бұл сіздердің берген тәрбиелеріңіз, сіз басқарып отырған үлкен ұжымның еңбегі. Сондықтан жұмыстарыңыз әрқашанда жемісті болсын, балаларыңыз биіктен көріне берсін. Мынау алда келе жатқан тәуелсіздіктің, ел тәуелсіздігінің 30 жылдық ұлық мерекесі құтты болсын. Қазақ елінің аспаны ашық болсын. Мына жаман дерт кетсе екен деген тілек айтайық шаған апай. Елдерге саман болсын, бауырымыз бүтін болсын. Енді сөзіміздің соңында мына өзіңіздің еліңізге, жұртыңызға бір кішкен тілегіңіз болса, бір ақ жарма рұқсат. Мынау енді мемлекетіміздің ұлық мәртебелі мерекесі Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығының қарсаңында бәрімізде бір ерекше бір қуанышты сондай мынау қазіргі жағдай мынау індетке де қарамастан көңілімізде бір шат сезім бар. Енді өз басымды ғана айтып отырған жоқпын, жалпы ортамды айтып отырмын, өмір сүріп отырған. Сондықтан мынау ата бабамыз аңсап кеткен қаншама ғұмыр, қаншама өмір, қаншама тағдыр осы жолда мерт болды, қаншама тағдыр қандай не ауыр жағдайларға ұшырады, мысалы үшін неше түрлі оқып отырамыз ғой тарихымызды. Қаншама ауыр жағдайлардан бастан өткердік. Енді қайсы бірін айтасың? Осы тәуелсіздікке қол жеткізудің жолында небір дүниелердің бәрін бастан өткіздік. Жаның да ауыратын, шашыңда төбе шашың тік тұратын, осы кемсем деп емес, тұраған осы зарлап кететін де бір неше түрлі оқиғаларды оқыдық та түйсіндік те түйсігімізбенен. Сондықтан осы тәуелсіздіктің маңызын біз жүрегімізбен, бүкіл жанымызбенен түйсінуіміз керек. Тәуелсіздік қалай келді? Тәуелсіздікті болашаққа біз қалай табыстаймыз? Осы екі ортадағы біздің таным түсінігіміз, біліміміз осы екі ортада ерекше сондай бір болуы керек. Тәуелсіздік деген ұғымды біз қастерлеуіміз керек, қасиеттеуіміз керек. Мына біздің ел таңбамыз дейміз, әнұранымыз дейміз, міне осы қатардағы қасиет дейтін ұғым, қасиетіміз, бойтұмарымыз осы болу керек. Сондықтан осы тәуелсіздікке тілдің тағдыры дейміз, әр қазақтың тағдыры дейміз, мемлекеттің болашағы дейміз, ұрпағымыздың тәрбиесі дейміз, осының барлығы осы тәуелсіздікпенен ұштастыра отырып, қарастыра отырып осы мазмұнда өмір сүруіміз керек. Тәуелсіздік біз үшін қасиет тұғым. Қасиеттеуіміз керек. Ата кешегі өткен әкешеміздің рухына, аруағына қалай тағзым жасасақ, ата баба рухына тағзым жасасақ, тәуелсіздік деген рухты да осындай ұғымда қастерлеп қасиеттеуіміз керек. Ағайын, үлкен мынау қазіргі қазақ үшін, қазіргі қазақстандықтар үшін ерекше мәні, маңызы зор мерекеміз. Алдағы келе жатқан құтты болсын. Әр қайсымыз тілімізді ардақтауменен, тегімізге құрмет жасауменен, тарихымыз текте құрметімізді әр қайсымыз тартып өтуіміз керек. Еңбегіміз тартып өтуіміз керек қой. Осы тәуелсіздіктің 30 жылдығына әр қазақ өзінің отбасындағы отбасыменен, өзінің әрбір қоғамдағы қадамыменен, қоғамға қарым қатынасыменен құрметін жасау керек. Тәуелсіздік бұл қасиет тұғын. Бәрекелді шағын апай, көп-көп рахмет. Мынау ата бабадан қалған қара жерге, қара сөзге ие болатын кең ұрпақ аман болсын. Құрметті көрермен, бүгін енді мына қоғам және құндылық бағдарламасы мәресіне жетті. Бізбен бірге қонақта болған Семейдегі Мұхтар Омарханұлы Әуезов атындағы педагогикалық колледждің директоры, педагог, ұстаз, ғалым, Алтынсарин атындағы төс белгінің иегері, қалаға сіңірген еңбек үшін медалінің иесі, Қазақстан Республикасының құрметті білім қызметкері Шағангүл Жанаева апамыз бізде қонақта болды.
көп-көп рахмет, елерге сіз аман, таныштық болсын. Жақсылықта жолығайық, жақсылықта қашағанда. Амандықта болайық. Рахмет көп-көп сізге.